Айнел, сенімен біргеміз. Жанр деп Тәлімгерлер, қандай мұқты қатысушы. Браво, екі тәлімгер, ал! Сәлеметсіз бе? Сәлем! Атың кім? Менің есімім Айнел Асқарова. Мен Атырау қаласынан келдім. Атырау? Нешедесің? Жасым 13-де. Керемет. Айнел, кімнің қызсың? Әкемнің. Папасының қызы. Әкесінің қызы мұны. Әкесінің қызы мұны? Әкесі. Я, Айнел. Қызымыз техникалық жағынан да, музыкалық жағынан да, вокалды жағынан да, барлығынан да өте сауатты айтып шықты, керемет айтты. Әнді шын мәнде де ауыстың бояуы да дерлік кәсіби әншілердің деңгейінде айтып шықты. Мен ойымша. Өте жақсы әншісің, Айнел. Айнел, вокалыңыз жақсы. Дастан екеміз бір сәтте ойладық. А, өзі ойнап жатыр гитарада деп. Иә. Yeah. Солай көрінді. Мен көз алдыма былай елестетті. Бір қыз отыр, қолында гитара, ән салып жатыр деп. Маған жетпегені бұрылмаған себебім. Бастан аяқ бір қалыпта басталды. Дәл солай аяқталды. Ешқандай кульминация мен көрген жоқ. Мейлі кульминация шегі бұл әнде болмасын дегенмен де, мейлі нотамен болмасын, бір сезіммен сендіре алмадыңыз ба білмеймін. Сол себепті мен бұрылмадым, маған жеткілікті болған жоқ. Тек қана вау деген кезде бұрылғым келеді. Енді әрен дайындау керек, сіз жалпы қазақ тілінде әндер айтасыз ба? Өзіміздің yeah. тілімізде орындайсыз, иә? Ал әннен басқа аспаптарда ойнайсыз ба? Мен фортепианода ойнаймын. Кім болғыңыз келеді? Қандай мақсаттарыңыз бар? Я хочу стать. Мен кәсіби әнші болғым келеді. Придает мне уверенность. Бұл маған сенімділік береді. Маған өзімді ашуға және көрсетуге көмектеседі. И показывать себя. Ол жақсы. Саған тек қана мен сәттілік тілеймін. Айнел, маған өнерің өте ұнады. Таңдаған әнің, құлаққа жағымды дауысың, дауысыңның тембрі, иірімдерің, жалпы дайын тұрған әншісің. Сондықтан да мен саған бұрылдым. Менің ойымша сенімен жұмыс жасау өте қызықты болады мен үшін. Менің тобыма келсең, өте қуана қарсы алар едім сені. Басталды. Жарнама басталды. Келгеніңе қуаныштымыз осы сахнаға. Маған шынымен де сенің дауысыңның бояуы ұнады. Және де нотаны созып, сол нотаны нақты түсіп, және де бояу бергенің маған қатты ұнады. Фальцетті жасап жатсың бір-екі жерінде, өте бір тәтті фальцетті жақсы естіледі. Бірақ сол фальцет маған сәл қысқалау болып жатты. Сол фальцеттерді кішкене созып, нақты жерінде түсетін болсаң, тіпті керемет болады мен үшін. Сіздей өнерпазбен жұмыс жасау керемет әсер қалдырады. Сондықтан да менің де тобыма келсеңіз, мен қуана-қуана сізді қарсы алар едім. Айнел, сен болашақта әнші болмасаң, кім боласың? Мен математика пәнінің мұғалімі болғым келеді. Маған математика сабағы ұнайды және қосымша сабақтарға барамын. Негізі математика ұқсап тұрсын. Иә, көзілдірігіне қарап, математика қатты ұқсап тұр, иә. Сыпайы сондай. Әнде де математика керек, есеп керек. Есеппен бәрін айтатын болсақ, міндетті түрде жеңіске жетеміз, иә? Сондықтан да менің тобыма. Жоқ, Жанар апа. Жоқ, кетем. Рахмет!
Есіппен айтып тұр, көрдіңіздер ма? Ештеңе де айтқан жоқ. Рахмет. Қалғаны бар. Рахмет. Браво. Айнел сабақты жақсы оқиды. Мен де Айнел сияқты үздік озат оқушы болдым. Жарайды, мен енді төртке бітірдім енді. Әдебиеттен де, музыкадан да, сондықтан да дұрыс таңдау жасадым, жаным. Барып амандаса ғой. Жақсы таңдау жасадым. Маған кемей қойған қалай кетті Жанар. Ал Жанар дұғалығын таңдаған Айнел. Тамаша, әкесінің қызы. Поздравляю. Тамаша. Айнел, келем, құттықтаймыз, жарайсың. Әке қолды, әке, әке лесі. Ой, тамаша. Сен ғажап шырқадың, өзге ұнады ма? Енді үйге барып, әдемілеп бір тойлату керек секілді ағай, менің ойымша. Себебі ана соғып тұрған жүрегін басым керек шама. Қат соғып тұр қазір. Қуаншысың ба, айтшы қазір? Я мне енді, мне қуаныш енді түсінген секілді. Айнел, сен жобадасың, қуану керек, әкең секілді. Секіру керек, браво! Молодец! Айнел әкесінің қызы екен. Мысалы, жалпы менің әкем бірден менің әнші болғаным, жалпы артист болғанымды қаламады. Бірақ мен ақыры қоймай әншілікке кеткеніме біраз уақыт іштей үндемей жүрді дағыны, сосын ел аузына ілігіп атым таныла бастаған кезде, оның үстіне мен әдейі Жұбаныш Жексенұлы деп сахналық атымды қалыптастырған кезде, бір күні бір ұйықтап жатқан кезімде жәйге бетімнен сүйіп кетті. Бірақ оны ешкім көрген де жоқ, менен басқа ешкім білген де жоқ. Бірақ мен сол кезде дұрыс жолды таңдағанымды, мойындағанын, білгенін, түсінгенін сол кезде түсіндім. Жәке, өте бір керемет әңгіме болып отыр. Әкеміз енді өзінің бауырларының бәрі өзі де көлік айдаушы болды. Пойыз айдады үлкен, Касимсоттан үлкен Киевск деген тракторды айдады әкем. 17 жыл комбинатта істеді. Менің әкем де шопыр болды. Иә, бүкіл бауырлар осындай техникамен айналысқаннан болып, өзінің балаларын сол өзінің жолын қоғанын қаламады. Өзі бірақ мектеп қабырғасында актер боламын деген екен. Өзінің ауылында сол мәдениет үйінде белсенді бір актерлардың бірі болған екен. Сөйтіп 11-ші сыныпты бітіргеннен кейін біздің атамызға өзінің әкесіне айтты, мен өнер жолына түссем қалай қарайсыз деп. Содан атамыз жоқ, о, тракторды көрдім бе, соның отыр да соған барып жерді жырт деп айтқан екен. Содан енді бүгін өзімнің ойым, әкеміз содан болу керек, бізге не бір техникаға жолатпады, не қолымызға бір көлік жөндейтін кілт ұстатпады, бізді кішкентайымызбен әнмен биге сахнаға дайындады. Өнерді бізге бойымызға сіңдіріп кеткен. Керемет. Мен кішкентай кезімде әкемнің қызы болғанмын, өсе келе мамамдікі болғанмын деп па? Жалпы әулемейтін қазақ жоқ қой дейді. Кімге тартқансың десем, мен отбасымды ешкім ән айтпайды деймін. Негізінде папамыз былай баяндалып алып ән айтатын несі бар қасиеттерім. Енді менің папам сабырлы, көп сөйлемейтін адам. Өнерге бір аса көп қатысы жоқ болғанымен музыканы өте жақсы көреді. Біз бақытты балалармыз, осындай әкелеріміз барлығы. Иә. Әкелер үшін ду қол шапалақ соқ қойшы.